Қазақстанға неліктен инвестиция салған жөн? Аумағы бойынша 9-шы орында алатын ел Еуразияның қақ ортасында географиялық тиімді орын алады. 500 миллион адамға нарыққа жол ашады. Саяси және әлеуметтік тұрақтылық. Ұзақ мерзімді жоспарда жалпы ішкі өнімнің тұрақты өсуі күтілуде. Инвестициялық климат бойынша Орталық Азияда бірінші орын алады. Бизнесті жүргізу рейтингісінде 36-шы орын алады. 2016 жылы Қазақстан дүниежүзілік банк нұсқасы бойынша бизнесті жүргізудегі реформатор елдер рейтингісінде топ 10-дықтан табылды. Қолайлы салықтық режим. Инвесторларға елеулі қолдау. Инвестициялық басым жобалар үшін жеңілдіктер. 11 еркін экономикалық аймақ және 20-дан астам индустриялық аймақ. Жекешелендірудің кешенді жоспары. 2018 жылы Астана халықаралық қаржы орталығының іске қосылуы. Әлемнің 65 елімен визасыз режим. Дүниежүзілік экономикалық форумның бағалауы бойынша Қазақстан мемлекеттік реттеу және инвесторларды қолдау тиімділігінің саласында айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізген. Қазақ Инвест. Қазақстандағы инвесторлардың ортақ шаңырағы.